Артспорт бағдарламасына бөлінген бір миллиард теңге талан таражға түскен бас прокуратура мәліметінше шенеуніктер ешқандай үйірмеге қатыспайтын 6 мыңға жуқ баланы түрлі секцияларға тіркеп қойған ал алматы батыс қазақстан шығыс қазақстан маңғыстау облыстарында оқушыларды спортқа қатысы жоқ адамдар дайындап келіпті олардың қатарында сотталғандар да бар болып шықты сондықтан арт спорт бағдарламасы бойынша қызмет көрсетушілерге қатысты талап күшейтіліп отыр соған сай бұдан былай әр балаға бір ғана кепіл қат беріледі бұл тәртіп кәмелет жасына толмаған жеткіншектерді көбірек қамтуға мүмкіндік бермек әрі кейбір спорттық үйірмелерге қабылдау жасы төмендетілді сөйтіп еркін күреске енді тек 10 жастан асқан балалар ғана жазланлады сондай ақ бас прокуратура алаяқтық ұрлық пара беру және пара алу директері бойынша 18 сотталды тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр бұдан бөлек 16 алты лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылған 94 кәсіпкерлік субъектісінің құқығы қорғалып елу жалдау шарты бұзылып отыр айта кетейік биылғы арт спорт бағдарламасы аясында дау тіпті көп болды өңір өңірде балаларын тегірін үйірмелерге апарып жүрген атаналар аналар жиналып жобаның жалғасуын талап етті ал кәсіпкерлер қаржыландырудың тоқтап қалғанына наразылық білдірген еді.